Кітап рухани қазына, баға жетпес құндылық. Өзіңді де, өзгені де тану үшін кітап керек дейтін болсақ, анығында адам болып қалыптасу үшін де ғылым мен білімді игеру қажет. Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтан бастап, бүкіл ағартушы зияларымыз да осыған үндейді. Құрметті кітап сүйер оқырман қауым, жаңыңызға азық болар жаңа кітаптармен таныс болыңыздар. Белгілі медиа менеджер Ерлан Әбдірұлының «Идеал жігіт, нақ жігіт болудың нақты 7 жолы» атты кітабы. Бұл кітап ұл тәрбиесіне уайымдаған ата-анаға, өмірдің әр түрлі кезеңдеріне түсірінбей өтіп, табысқа жеткісі келетін ер азаматтарға, идеал жігіттің бойында қандай қасиеттер болатынын білгісі келетін бойжеткендерге арналған. Продюсер, журналист Лаура Сейтбектің «Сенің нәзік әлемін жетістікке жеңіл жетудің кілті» атты кітабында сенің жеке әлеміне саяхат жасауға, өзіңнің құпия қырынды жақынырақ тануға мүмкіндік береді. Өз әлемнің құпиясын ашқан сайын бұрын соңды байқамай жүрген қабілеттерің мен мүмкіндіктеріне жол ашасың. Автор өте қарапайым тілде психологиялық типтерге талдау жасап, әр қыз баланың білуі тиіс құнды ақпаратымен бөліскен. Танымал америкалық блогер, журналист, жазушы Марк Мэнсон «Бәріне қолыңды бір сілте, немесе өміріңді жеңілдету өнері» атты еңбегінде әр адамның өзін өзі дамытып, өмірін жеңілдету үшін ерекше кеңес ұсынады. Оның өмірлік философиясы қарапайым: бәріне қолыңды бір сілте. Бір сөзбен айтқанда, мазасыздық, уайымшылдықпен күресетін нұсқаулығы іспетті. Австриялық психолог, философ Виктор Франклдың «Өмірде ештеңеге қарамастан табандылық таныт» атты бұл еңбегінде өмірдің мәні не, бізді тіршілікке ғашық етіп, өліммен айқасуға батылдық беретін нендей күш деген сұрақтарға Франкл өмірдің мәні өзгеге қуаныш сыйлау, жаныңыздағы адамды қуанту, адамдарға риясыз қызмет ету арқылы өзіңізді де, оны да шаттыққа бөлеу деп тұжырымдайды. Сонымен қатар Жандарбек Болғақовтың «Әкетайым», Сейілбек Мырзабайдың «Балалықтан даналыққа», Мирас Кесебаевтың «Мінезді өзгерту алхимиясы», Келли Магонигалдың «Ерік-жігер қалай шыңдауға болады», Анжела Дакуорттың «Табандылық, құштарлық пен төзімді қуатты» атты және тағы басқа мотивациялық кітаптар көрмеге қойылды. Жеке даму тақырыбына қызыққан оқырмандарымызды жаңа кітаптармен танысуға шақырамыз. Осы кітаптарды оқи отырып, сіздер көп сұрақтарға жауап табасыздар. Келіңіздер, оқыңыздар.